Сәлеметсіздер ме 7 сынып оқушылары? Алгебра пәнінен 4-ші тоқсан бойынша алынатын жиынтық бағалау тапсырмасының бірінші нұсқасын түсіндіретін боламын. Оқушылар қажет болса каналымда бірнеше нұсқалары және осы алгебра пәнінен бөлек физика және геометрия пәндерінің БЖБ және ТЖБ талдау сабақтары бар. Каналға өтіп қажетті сабақтарды қарасаңдар болады. Оқушылар, бұл ТЖБ-да 5 тапсырма беріледі және жалпы балл саны 20-ға тең. Бірінші тапсырмасы бөлшекті қысқартыңдар. Екінші тапсырмасы бөлшек түріне келтіріңдер. Үшінші тапсырмасы амалды орындаңдар. Оқушылар, мұнда біз бөлшекті барынша қысқартамыз. Мұнда мен ашып жазып көрсетейін. 14-ті 7 көбейтілген 2 деп алсақ болады. Ал 49-ды 7 көбейтілген 7 деп аламыз. Енді x-тің 4 дәрежесін x көп көбейтілген x деп алайық. Көбейтілген y бөліміндегі x кубтың өзін жазайық. Y квадратты y көбейтілген y деп алайық. Енді мұндағы 7 мен 7 қысқарады. Сонда бізде коэффициенті 7-тен 2 болады. Мұндағы x куб пен x куб қысқарады, y пен y қысқарады. Сонда бізде қалады 2x 7y. Енді келесі, мұнда мінеке бізде екінші есепте бөлшектің бөліміндегі сандар бірдей екен. Ортақ бөлімге келтіріліп тұр. Сонда мұнда біз 1 береміз, мұнда да 1 береміз. X азайтылған y минус x деп аламыз. Сонда x пен x қысқарады, бізде қалады минус 7-тен y. Енді мұнда біз былай жазамыз. А қосылған 2, мұнда екеуінде де 3 бар екен, жақшаның алдына шығады, сонда жақшаның ішінде қалады а минус 3. Мұндағы бөлуді көбейту дейміз. А квадрат минус 4 алымына шығады, ол қысқаша көбейту формуласына салынады. А квадрат минус b квадрат қоя, сонда а квадрат минус 2-дің квадраты ол а минус 2 а плюс 2 болады. Ал мұнда бізде а квадрат минус 9, а квадрат минус 3-тің квадраты ол а минус 3 а плюс 3 болады. Енді барынша қысқартсақ болады. А минус 3 мұндағы а минус 3 пен қысқарады, а плюс 2 мұндағы а плюс 2 мен қысқарады. Сонда бізде қалады екен 3 көбейтілген а минус 2 бөлімінде а плюс 3. Дәл осылай қалдырсақ та болады, немесе жақшаны ашып жазсақ та болады. 3-ті көбейтеміз аға, 3а. 3-ті көбейтеміз минус 2, минус 6. Ал бөлімі а қосылған 3 болады. Енді оқушылар, бізде келесі 4-ші есепте өрнекті ықшамдау керек. А минус 5-тің өзін жазамыз. Алымы 2а. Минус а плюстің өзі жазылады. Мұнда 5. Енді оқушылар, мұнда бізде 25 минус а-ның квадраты. Бұл бізде 5-тің квадраты минус а-ның квадраты. Мінеке оқушылар, мұнда мінеке осылай а минус 5 болып тұратындай етіп алу үшін, мұнда біз орын ауыстырған есебінен жақшаның алдына минус таңбасын шығарамыз. Сонда минус болады да. А минус 5-тің, а квадрат минус 5-тің квадраты ғой. Ол а минус 5, а плюс 5 болады. Енді ортақ бөлімі келтіреміз. Ортақ бөлімі бізде а минус 5, а плюс 5 болады. Енді а минус 5, а плюс 5-ті а минус 5-ке бөлсек а плюс 5 беріледі. Мұнда а минус 5 беріледі. Ал мұнда 1 беріледі. Енді көбейтіп, мұнда орналастырайық. Аны көбейтеміз 2а-ға. 2а квадрат қосылған
10а минус 5а плюс 25. Минус 2а квадрат. Енді 2а квадрат пен минус 2а квадрат қысқарады. Енді қалады бізде 25. Мұнда 10а минус 5а плюс 5а болады. Мұнда бізде екеуінде де 5 деген сан бар. Жақшаның алдына шығады, сонда бізде жақшаның ішінде қалады а плюс 5. Мұндағы а плюс 5, мұндағы а плюс 5 пен қысқарады. Сонда бізде қалады екен 5 бөлінген а минус 5. Соңғы тапсырмасы өрнектің мәнін табыңдар. Мұндағы өрнекті ықшамдаймыз да аның орнына минус 0,14-ті қойып мәнін табамыз. Өрнектің мәнін табу үшін оқушылар ең алдымен өрнекті ықшамдап аламыз. Мінеки ортақ бөлімі осындай болады. Толықтауыш көбейткіштерін береміз. Толықтауыш көбейткіштерді алымдарына көбейтіп, ұқсас мүшелерді біріктіріп, қысқаратындары қысқартқан кезде мінеки 3 бөлінген а қосылған 1 болады. Аның орнына мінеки минус 0,14-ті қоямыз, сонда өрнектің мәні тең болады екен 5-ке. Мінеки осылай жауабын нақтылап жазып қоямыз. Түсінбеген есептерің болса пікірге жазып қалдырсаңдар болады. Сау болыңдар.